Датыр. Айта кетейік, бұған дейін Париж билігі шектеу шараларын тағы да қатаңдатқан еді. Жаңа тәртіп бойынша тұрғындардың күндізгі уақытта далада жүруіне тыйым салынды. Sont actuellement hospitalisés. Бірінші наурыздан бастап ауруханалар мен қарттар үйінде коронавирустен көз жұмғандардың саны 10328-ге жетіп отыр. Қайтыс болғандардың 82% 70 жастан асқан азаматтар. Испанияда 40 мыңнан астам адам коронавирустен айығып шықты. Оларды дәрігерлер мен медбекелер қошаметпен шығарып салды. Жалпы соңғы бірнеше күнде Испанияда өлім көрсеткіші бәсеңдей бастаған. Осыған байланысты мамандар індеттің шарықтау шегі өтті деп үміттеніп отыр. Айта кетейік, бүгінде бұл елде коронавирус жұқтырудың 141 мың дерегі тіркелген. 14 наурыздан бері бүкіл ел тұрғындары карантинде. Ол 26 сәуірге дейін созылады.